Күні кеше Қайрат Нұртас дастархан жайып жаңа кеңсесінде бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің әртердің қатысуымен жиын жасады. Оған себеп болған эвенттің ашылуы, Қайрат Нұртас мобильді қосымшасы және үнтаспаның тұсау кесері. Бірақ осы үш себеп те Қайраттың кешігуіне кедергі бола алмады. Қонақтардың амалы қанша әншінің әндерін тыңдап күтіп тұрды. Бірақ еліміздің ерке баласына барлығы да кешіріледі ғой. Я бренд деп Понти емес, Қайрат Нұртас айтуы керек сияқты, өйткені оның атымен елімізде не жоқ, барлығы бар. Көбінесе мен бұл жұмысқа өзім көп мән бермеймін, бірақ осы мейраммен менің анам бастаған соң, мен анама өзім қатысы елем, өйткені кей кезде болмайды деген, маған ұнамайтын болмайды деген, мысалға, ана бұл мүмкін емес, бұл нәрсе халыққа ұнамайды деген нәрселердің өзі. Ертесіне қарап жатсақ, осы бір ай, екі ай өткен екен, сол кісінің айтқаны дұрыс болып шығады да, шынында расында да. Қайрат анасына, ал Гүлзира ханым өзіне сенеді екен. Қазіргі уақытта енді бір жас келіншек емеспін ғой. Сондықтан да өзімнің дегенмен, өзімнің ойымды іске асыра аламын. Әрине, күйеуімнің рұқсатымен. Бірақ енді күйеуім көбіне маған бұрыннан өзі бір керексіз дүние айтпағаннан кейін жоқ деп айтқан кезі болған жоқ, ылғи да қолдап, қорғап отырады. Қайрат бұл жұмысқа мән бермесе де, әкесінің айтуынша аптасына бір рет келіп тұрады. Бұл жерде көп боламын деп айта алмаймын. Қайрат та енді болмағанда аптасына бір рет осында келіп, жаңағы жастармен сөйлесіп, солардың несін көріп тұратын шығар, өйткені өзінің жұмыс орны ғой енді. Ол болуға тиіс осында. Аталмыш кеңсе гүл шоқтарына толы болды, ал мына раушан гүлдерді сыйлаған адам келмесе де үлкен ілтипатын білдірді. Мына гүл шоғы, елбасының отбасынан. Ендеше Нұртас Продакшн осындай әдемі гүлдерге толы болып, жақсы нәтиже көрсете берсін, мүмкін болашақ қайраттар дәл осы жерден табылар.